Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге мен Алма, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте оңай дайындалатын және дәмі керемет болып шығатын шоколадный брауни дайындайтын боламыз. Құрамына аз ғана зат кетеді, міндетті түрде. Видеоны соңына дейін қараңыздар, лайк басып, комментарий жазып, пікірлеріңізді білдіріп отырсаңыздар болады. Дайындалу жолы оп-оңай, небары 20-25 минут қана уақытыңыз кетеді. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Алдымен біз бөлме температурасында сары май мен шоколадымызды ерітіп аламыз. Содан кейін бір ыдысқа құрғақ заттарымызды дайындап аламыз. Алдымен онды саламыз. Он көп керек емес, тек 3-4 қасық болса жарайды. 1 ас қасық какао, 1 ас қасық қант және 1 шай қасық пен қопсытқыш саламыз. Жақсылап араластырып дайындап қоямыз. Міне біздің шоколадымыз осындай болып еріді. Үстіне 2 жұмыртқа салып, шанышқының көмегімен араластырамыз. Және үстіне еліктен өткізілген құрғақ ингредиенттерімізді, яғни онымызды салып, жақсылап лопатканың көмегімен араластырып қоямыз. Бізге кез келген пешке арналған шағындау форма керек болады. Формаға дайын болған шоколадный массамызды құйып, қызып тұрған пеште 180 градуста 20 минут пісіріп аламыз. Міне біздің брауни дайын болды, әдемі болып көтерілді, қараңыздар. Толықтай суығаннан кейін турап ұсына берсеңіздер болады. Міне кесіп көрсетейін. Жып жұмсақ болып, үлпілдеп пісті. Дәмі шаймен ішкенде керемет, енді міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сізге де сіздің жақындарыңызға ұнайды деген сенімдемін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Алдыда әлі қызықты рецепттер көп болады. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.